Красавчик лақабаты бар Билли Руссотти өзінің бастығы Гайтаноның кешіне келді. Бандит біреудің оның бетіне тигенін жек көреді. Тіпті бастығымен сөйлескенде де көзін айнадағы бейнесінен алмайды. Билли портқа қандай да бір биологиялық қаруды жеткізуді ұйымдастырмақшы. Бастығы Биллиді жындыханада жатқан ағасы сияқты нағыз исуас деп санайды. Кешке шақырусыз Фрэнк Касл, яғни жазалаушы келіп, кіреберістегі қарауылды сұлатады. Жазалаушы жарықты сөндіріп, қонақтар алдына жарық беретін фаермен шығады. Бір қимылмен Гайтаноның басын шауып тастайды, ал әйелінің мойнын бұрап сындырады. Фрэнк гангстерлерді бірінен соң бірін әдіспен қырып салады. Жарық қайта жанғанда ол люстраға аяғымен ілініп, айнала атып келген күзетшілерді жайратып салады. Тағы бірнеше дәл атылған оқтан кейін салтанат залында Каслдан басқа тірі жан қалмайды. Мафиозидің үйін 2 полицей аңдып тұрған еді. Қырғыннан кейін біреуі қаншерді тұтқындамақ болады. Бірақ алдында кім тұрғанын түсінген соң, жазалаушыға көлігінің кілтін лақтырады. Ол Билли Руссоттиді қуып жетсін деп. Сұлудың ұясына Маджинити бастаған паркуршылар келеді. Олар оған курьер болып жұмыс істейді. Фрэнк 2 қарауылды үнсіз жайғап қоймаға кіреді. Содан кейін ол білместікпен ФБР агенті Донателлиді өлтіріп алады. Ол Биллидің бандысына жасырын кірген екен. Сұлу атыс дыбысына жүгіріп келіп, қысқа төбелестен кейін шыны ұсатқышқа құлайды. Касл механизмді іске қосады. Гангстер шыны бөтелкелердің үйіндісінде айналып, ауырсынудан айқайлай бастайды. Көмек келгендіктен Каслға шегінуге тура келеді. Жазалаушы агенттен тыңдау құрылғысын тауып алып, тек қазір ғана жақсы жігітті өлтіргенін түсінеді. Келген әріптестері барлық бандиттерді тұтқындайды. Ісін бітірген Фрэнк метро тоннельдері арқылы өз ұясына оралады. ФТП агенттері сынықтар арасынан Билли есімді ет үйіндісін табады. Агент Донателлиден айырмашылығы, мафиози әлі дем алып жатқан еді. Агенттің қабірі басында әйелі мен кішкентай қызы жылап тұр. Каслда жерлеу рәсіміне келеді. Қарая нәсілді агент Будянский жесір әйелге күйеуінің өлтірушісін тауып беретініне уәде етеді, өйткені олар бұрын серіктес болған. Фрэнк болса, өз әйелі мен баласының қабіріне барып, басын иеді. Будянский полиция учаскесіне келеді. Агент ашулы. Бұл кек алушы 4 жылдан бері ойына келгенін істеп жүр, ал коптар оны ұстау үшін ештеңе істемей. Жазалаушы бөліміне тағы бір адам сияды деп ойлаймын. 12 бөлме. Жертөледе. Будянскийді жертөлеге жібереді. Ол жаққа бұрын Мартин Соупты жіберген еді. Ол жазалаушы ісімен айналысатын жалғыз адам. Ер адам Каслды соңғы 5 жыл бойы бақылап келеді. Бұрын Фрэнк арнайы жасақтан нұсқаушы және қарапайым отбасылы адам болған. Бірақ бір күні пикник кезінде отбасы байқаусызда жаппай өлім жазасына куә болады. Оларды да атып тастайды. Тек Фрэнк қана аман қалып, содан бері Нью-Йорктың барлық қылмыстық отбасыларын жоюмен айналысады. Сөйтсе, мына үлкен архивтің бәрі тек жазалаушының кісі өлтірулеріне арналған екен. Каслға оның серігі және қару жеткізушісі Микро келеді. Жазалаушы өз жұмысын орындап жүрген кінәсіз адамды өлтірген үшін істі доғармақшы. Сұлу Билли босатылады. Тірі қалғанымен бүкіл беті бинтпен оралған. Гангстер Нью-Йорктың ең үздік пластикалық хирургіне жүгінген. Сенің бет бұлшықеттерің, сіңірлерің, сүйек құрылымың бәрі жойылған. Кәне, таңғышты тезірек шеш. Жарайды. Билли оптимистік көңіл күйде болғанымен, оның көмекшісі инк бастығының жүзін көргенде лоқсып жібереді. Хирург полимерлерді, титан пластиналарын тіпті жылқы терісінде қолданған екен. Билли оның жұмысына көңілі толмай, теріс пікір ретінде миына қайшы соғып кетеді. Сұлу бірінші кезекте Фрэнк Каслмен есеп айырыспақшы, бұл істе оған ағасы, исуас Джимми көмектеседі. Айтпақшы, Билли енді Билли емес. Бұдан бұлай мені пазл Джигсо ножовка деп атаңдар. Исуас Джим төсекке қол аяғымен байланған. Оны үнемі транквилизаторлармен ұстап, қасықпен тамақтандырады. Кім бұл? Доктор Баснер, ашыңыздар. Таңғаларлығы, Исуас Джиммиге ағасының жаңа келбеті тіпті ұнайды. Пазл жындыханадан барлық науқастарды босатуды бұйырады. Ал оның інісі қазір мына семіз дәрігермен көңіл көтереді. Каннибал оның бүйрегін жемекші. Фрэнк арождан азабын тартып жүр. Ол агент Донателлидің үйіне барады.
Жесір әйел шақырылмаған қонаққа бірден тапанша кезейді. Әйел алдында күйеуінің өлтірушісі тұрғанын түсінеді. Ол ақша толы сөмке әкелген. Жазалаушы оққа ұшуға дайын, бірақ Анжела шүртпені баспайды. Ақшаны алудан да бас тартады. Банда қонақ үйге келеді. Мафиози әдетімен айнаға қарайды, өзінің енді сұлу емес екенін ұмытып кеткендей. Джимми ағасының енді ешқашан өз бейнесін көрмейтініне уәде беріп, айнаны денесімен сындыра бастайды. Пазл шығыс Еуропадан келген бір жігітпен іс жүргізбек болады. Бірақ ол оны балағаттап жібергенде, гангстер оның тамағын орып жібереді. Оның досы келісімпаз болып шығады. Кристо портқа арабтарға сату үшін биологиялық қару жеткізбекші. Делдалдық үшін Пазл $12 миллион сұрайды. Касл Микроның үйіне барып, істен кетіп, жоғалып кететінін айтады. Бірақ жазалаушы сұлу Биллидің егеу құйрықтың отбасымен есеп айырысқысы келетінін ескермепті. Ол Донателлидің жесірін бөлшектеп тастамақшы. Фрэнк келседі, ол бастаған ісін аяқтауы керек. Бандиттер дәл сол уақытта Анжелаға бара жатқан еді. Фрэнк мұны білмейді, ол Пазлға паркуршылар бандысының басшысы арқылы шықпақшы. Фрэнк тағы бір Ямакасиді жайратып, Маджинитидің тізесінен атады. Ол шатырдан құлап, Каслдан өлтірмеуін жалынады. Ол мафиозидің Анжелаға кеткенін қуана айтып береді. Будянский мен Мартин де паркуршыларды аңдып жүрген. Олар Каслдың Маджинитиді жазалағанын көреді. Бандиттер Анжеланың үйіне басып кіреді. Пазл полицияның алдында барлық ақшасын агентке берген еді. Енді ол ақша осы үйде сақтаулы деп ойлайды. Будянский жазалаушыға тапанша кезейді, бірақ бірден таяқ жеп қарусыз қалады. Дегенмен тақырбас оңайлықпен беріспейді. Каслға оның басымен көліктің әйнегін сындырып, шалшыққа батыруға тура келеді. Бірақ қырсық коп бәрібір өзін Каслға кісендеп үлгереді. Бандиттер үйді талқандайды, бірақ ақшаны таппайды. Осында екі патруль келеді. Оларға Есуас Джим есік ашады. Ол копты бейсбол таяғымен ұра бастайды. Оның серігін Инг пышақтап тастайды. Бандиттер бүкіл үйді тінтейді. Анжела енді ғана жоғарыда сейф бар екенін мойындап кодын айтады. Үйге Будянский келеді. Касл көмектесуді ұсынады, бірақ агент Мартинге оны полиция учаскесіне алып кетуді бұйырады. Ол жалғыз әрекет етпекші. Мені шығар. Сенен ақпарат алу бір басқа, бірақ сені босату. Жарайды. ФТБ қызметкері тапаншасын тастауға мәжбүр болады, өйткені бандиттер отбасын нысанаға алып тұрған еді. Бұл уақытта Пазл сейфті ашып, оның бос екенін көріп ашуға булығып жатқан. Біреу терезені сындырады. Инг тексеруге барғанда жазалаушы бір соққымен өлтіреді. Будянский Питсиді қарусыздандырады. Жазалаушы оның басын шолақ мылтықпен обрез жұлып түсіреді. Сосын отбасымен бірге қашып кетеді. Ағайындылар тақырбасқа оқ жаудырады. Оған көмекке Мартин келеді. Олар оқтары таусылған қылмыскерлерді тұтқындайды. Фрэнк, Касл сенің жабық көлігіңнен қалай қашып кеткенін түсіндіресің бе? Енді Касл сондай ғой. Касл Анжела мен қызын өз ұясына келеді. Тек осында ғана олар қауіпсіздікте бола алады. Грей шәшікті ашып, Фрэнктің жеке заттарын табады. Оның қызы мен әйелінің заттары. Есуас ағайындыларды полиция учаскесіне жеткізеді. Осында аға агент Миллер де келеді. Бүгін биологиялық қару жеткізілуі тиіс. Оның қайда өтетінін тек Пазл біледі. Мафиози бостандық пен ақша талап етеді. Әйтпесе Нью-Йорктың жартысы бүгін қырылады. ФТБ қызметкері келісімге барады. Ағайындылар уды көрген бойда полиция мен ФТБ басып кірмекші. Миллер керемет жігіт болып шықты. Ол ағайындыларға $12 миллион беріп қана қоймай, Микроның іс қағазын, досье да беріпті. Бұл келісімнің тағы бір шарты болған. Касл дұрыс бандит Карлосқа отбасына қарауды тапсырып, өзі Микроның үйіне аттанады. Бірақ көңілді ағайындылар одан бұрын жетіп қойған. Байланған Микро олардың артқы орындығында жатыр. Касл үйдегі ойранды және анасының өлі денесін табады. Оның басының тек сол жағы ғана қалған екен. Оңбағандар жазалаушының ұясында тауып алады. Есуас Джим Карлосты балтамен шауып тастайды, сондықтан анасы мен қызын қорғайтын ешкім болмайды. Жазалаушы тағы кешікті. Карлоста хат жапсырылған. Пазл оның өмірін кепілдегілердің өміріне айырбастайды.
Жазалаушы жолдасын қиналып жатпасын деп атып тастайды да шіркеуге барады. Ол жерде Будянскиймен кездеседі. Фрэнк гангстердің толық иммунитеті бар екенін, сондықтан полиция көмектеспейтінін біледі. Бірақ Будянский жүйеге түкіріп, серіктесінің отбасын құтқара алады. Пазлға әскер керек. Ол жазалаушы ренжітіп үлгергендердің бәрін аралап шығады. Геттодағы қара жігіттерге, триада жігіттеріне соғып, тақырбас ирландиялықтарға сыра береді. Қаруланған 3 топ қылмыстық беделдінің қонақ үйіне келеді. Фрэнк Касл жалғыз, бірақ қарулы және өте қауіпті. Будянский Мартиннен өзіне және жазалаушыға көмектесуін сұрайды. Екеуі Кристоның әкесі Тибериге барады. Бәлкім, ер адам ұлын өмір бойына отырғызған оңбағаннан кек алғысы келетін шығар. 3 әскер бір ғимаратта қорғаныс ұстауға дайындалуда. Ол үшін оларда қомақты қару-жарақ бар. Пазл кепілдегілерді бұрынғы саунада ұстап отыр. Тиберидің адамдары да құр қол келмейді. Бұл қандай шал? Кристоның әкесі. Ұлтшыл маньяк. Ер адам азиатқа жазалаушының басын алуға келдім деп өтірік айтады. Сөйтіп оны ішке кіргізеді. Фрэнк Будянскийді аяп оны есінен тандырып тастайды. Соңғы банда калашниковтарын шығарып, қытайлықтарға барлық қарудан оқ жаудырады. Жазалаушы сәл күтіп көрші ғимараттан қонақ үйге секіреді. Бұл қабатты нацистер басып алған. Фрэнк оларды әдіспен оққа тұншықтырады. Біреуі жазалаушыны арқасынан жаралап үлгереді. Ер адам демін алып, қалған бандыны 2 береттамен жайғап салады. Осылайша ол бір қабат жоғары көтеріледі. Ол жақта қабырға артында Гетто жігіттері күтіп тұрған еді. Есуас Джимми олардың қорғансыз қалғанын түсініп, Фрэнкпен жеке есеп айырысуға жүгіреді. Тағы бір қара бандиттер тобы жазалаушыны бұрышта күтіп тұрған, бірақ ол оларды байқамағандай өтіп кетеді. Ал Джимми оған құтырған маймылдай атылады. Жынды Фрэнкті тістеп тапаншасын қағып түсіреді. Каннибал оның мүшесін жұлып алатынын айтады, бірақ әзірге тісін мойнына батырады. Жазалаушы ұсақты сілкіп тастап, онымен дәретхана кабиналарын сындыра бастайды. Ол жауға сынықтар лақтырып, ағасына қашып кетеді. Касл өкінішке қарай ештеңе істей алмайды. Есуас Джимми Грейстің басына тапанша тақап тұр. Жазалаушы қаруын еденге тастауға мәжбүр болады. Пазл тапаншаны алып, бір оқтан басқасын жазалаушыға атып тауысады. Ол қаруды Фрэнкке қайтарып, не Микроны, не Грейсті өлтіруді ұсынады. Басқа тұтқынды гангстер босатады. Фрэнк. Ол бала ғой. Мені ат. Фрэнк досына көздейді, бірақ кенет тапаншаны бұрып, Джиммиді атып тастайды. Пазл Микроны атып тастайды, бірақ тек соны ғана үлгереді. Өйткені Касл қасына жетіп, оңбағанды жалаңаш қолмен ұра бастайды. Фрэнк кепілдегілерді босату үшін сәл кідіреді де жазалауды жалғастырады. Ол сұлуды найзамен түйреп, сосын тірідей өртеп жібереді. Жалпы, Микродан басқа барлық жақсы жігіттер тірі қалды. Будянский Фрэнкке кетуді сұрайды. Ол оны тұтқындамайды. Анжела ақыры өлтірушіні кешіреді. Өйткені тіпті оның марқұм күйеуі де жазалаушының жақсы адам екенін айтқан еді. Мартин Фрэнкке сыра ұсынбақ болады, бірақ оның қалай жоқ болып кеткенін байқамай қалады. Мен өлім айқастарын жақтамаймын. Фрэнк. Бір бандит Мартинге тапанша кезеп, әмиянын беруді талап етеді. Жазалаушыға зейнетке шығу әлі ерте сияқты.